15 қыркүйектен бастап мектеп оқушылары онлайн оқып бетперде тағат деген ақпар жалған. Бұл мәліметтің шындыққа жанаспайтынын санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитеті растады. Сала мамандарының айтуынша, қыркүйектің 15-нен бастап тұмауға қарсы екпегу жоспарланып отыр. Бұл бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің жыл сайынғы қаулысына сай жүзеге асырылатын шара. Бетперде тағу режимі тек медициналық қызметкерлерге қатысты енгізілмек. Ал WhatsApp желісі арқылы тараған аудио хабарламада әлдегім вирус тарап жатқанын айтып, жұртты дүрліктерген.